Ендеше қиқулап, ысқырып, шыңғырып, қошеметтеп, ақ келіндеріңізді ортаға шақырып алайықшы, қанекей. Ал кеттік ендеше. Әй, жастар! Төрт қараның сұлу қызы келе жатыр, ардақты ағайын. Жасмина келіндеріңіз келе жатыр. Алағайын, ағайын, сән тыныштық ағайын, қолға болды бақ құсым, күтіп бақтып бағайын. Міне келін келіп тұр, босағаңа еніп тұр, бұл әлемнен табылмас мұндай сұлу көрікті, мұндай жүрек мінезді дүниедегі өзі. Айналайын жас келін, қаумалаған жақсы келін, құтты болсын қадамың. Кел қарағым, қош келдің, Балалық күнің, өтелді, аналық күнің, жеткенді, жаңа дәурен есігі алдыма сені ашылды. Бәйбішелер жиналып, шараларын қолданып, шашулары сапырылып, Ескі түбі шашылды. Рахмет. Мінекей, қадірлі ағайын, келіндеріңіз келгенде шашуды шашып, құшағымызды ашып қарсы алып алғанбыз. Ендеше мынау Төртқараның сұлу қызын, яғни Жасмина келіндеріңізді өзінің келіп отырған келісті елі, өскен, өнген тектінің ұрпақтары, батырдың ұрпақтары Әлім Жақайым еліне келін қылып түсірген кейін осы елменен таныстыру біздің басты мақсатымыз. Ендеше, қадірлі ағайын, қазақтың дәстүрі, қазақтың беташары жын ойнақтың ордасы емес, бұл қазақтың салты. Ендеше салт санамызды сақтайық. Қазақта шу деген сөздің өзі көтерем түйеге күш береді дейді, айғайшысы болмаса арғымақта бір қарып деген қанатты сөз бар. Ендеше қазақтың қар домбырасын күмбірлетіп соққанда, қиқулап, шыңғырып, ей ей деп келіндеріңіз сәлем салып жатқанда шапалақпен шапан кигізіп отыруды ұмытпайық. Кеттік, ағайын, ендеше бастайық. Қиқулап қойыңыздар, бәрекелді. Қайтадан бастап көрейікші, қанекей, келінді алып жатқандарыңызды көрсетіп. Аха. Міне. Ассалаумағалейкум, текті елім, Құдай бүгін қабыл ет көп тілеуім. Домбырамен келіннің бетін ашып, тойларың құтты болсын деп тіледім. Ендеше жырдан маржан терейінші, жақсы сөзбен сүйіншілеп көрегінші. Қаумалаған ет жақын ағайынға жас келінді таныстырып, ей, берегіншің ай, ей, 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 ей. Алтайын қауында, әнге бөліп ауылда, таныстырып өтуін ағайын туыс бауырда, ағайын туыс бауырда, ей. Алған енді бастайын, желкілдеген жас қайын, келінжан келіп тұрғанда, бетін ашып тастайын. Ақынға тойды бастатар, әншіге тойды бастатар, дәстүр бар жақсы келінде, бой көтерді жас отау, Алатаудың төрінде, Алматының белінде, Қонаевтың жерінде, Кіші жүздің елінде, Кіші жүздің елінде, әлімдердің елінде, жақайымдардың елінде. Тәлейі жақсы арулар жақсы жерге түседі, қандай жеміс болмасын тегіден жарып піседі. Қарға тамыр қазақтың текті жерден қыз алу, текті елден қыз алу қағидалы іс еді. Әлім деген ұл елдің, Жақайым деген бір елдің келінісің қарағым, үлкен кіші осы елдің көңіліне қарағым, ашық болсын қабағың, күлімдесін жанарың. Айналайын ағайын, айналайын ағайын, Алладан сізге тілерім, 5-10 жылдап бұйыртса, жас келіннің ұрпағын саусақпенен шатасып, калькулятормен санағына. Ей, ей, сөзімнің қарасаңыз салмағына, мән беріп әрбір айтқан тармағына. Сәлем салып сен баста ал, келін жан, жақсылап мен қарайын жан жағыма. О дүниелік боп кеткен ортамыздан марқұмдар жүрген шығар ғарыштың ар жағында. Рухымен сендерді жебеп жебеп жетсе екен деп тілейді арманында. Бәріміз де 5 күннің қонағымыз, ажалдың кім ілінбес қармағына. Сондықтан дау иіліп тағзым ет, өтіп кеткен осал өттім әруағына. Ей, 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 ей. Көп сыйлаған беделді, білмес ашу дегенді, анау тұрған үлкендер, ақылы мол, өнерлі, өсірген талай ұл мен қыз, сол үшін арнап сәлем қыл, ақ жаулық тартқан апаңа, асқар таулы атаңа. Кел, кел, келін, келе ғой, әулеттің үлкендеріне, атаң менен апаңа, иіліп сәлем бере ғой. Кел, кел, келін, келе ғой, бибі судай, бибі сұлу апаңа, қар жаудайын атаңа, гүл Гүлмарай, гүлмараштай апаңа, қуаныштай атаңа, уақыт гүлдей апаңа, саламаттай атаңа, райхандайын апаңа, иіліп тұрып бір сәлем, иіліп тұрып, ей, мың сәлем. Ей, төгіл түйін телмені, бос жіберіп белбені, анау тұрған атаңыз елге мәлім еңбегі, ауыл жұрты мақтаған, жүрегі асыл жақсы адам, инабаттың айтқан сөзіне үлкен кіші тоқтаған. Кел, кел, келін, келе ғой, асқар таудай атаңа, инабаттай атаңа, иіліп тұрып бер сәлем, иіліп тұрып мың сәлем, иіліп тұрып, ей, мың сәлем. Айналайын енеңіз, дария шалқар кемеңіз, енеңіз ақыл айтқанда артық кетті демеңіз. Керісінше, келінжан, сол енеңнің сен таға қолтығынан демеңіз. Кел, кел, келін, келе ғой, мерекеде енеңе иіліп тұрып сәлемді әдемілеп бере қой. Сары сүйек құлалар, айтқаныңды құбалар, бірінің айт. Кел, кел, келін, келе ғой, сары сүйек құлаңа, сәлеміңді бере ғой. Кел, кел, келін, келе ғой, саяқтай көк құлаңа, күнқарадай құлағи, жұма күндей құлағи, бақандайын құлаңа, дәриядайын құлағи, розадайын құдайға, иіліп тұрып бір сәлем, иіліп тұрып, ей. Жақсы үйдің жақсы болған ағашы да, әркімнің жету керек бағасына. Анамның ақ сүті үшін бәріміз де борыштымыз барша келген нағашыға. Ей, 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 ей. Алыс елдің арасын жақын қылған нағашым, араз елдің арасын тату қылған нағашым, қорқақ елдің баласын батыр қылған нағашым, шорқақ елдің баласын ақын қылған нағашым. Осындай елді ағайын іздесең қайдан табасың? Кел, кел, келін, келе ғой, сүт нағашыларыңа иіліп сәлем бере ғой. Ақылмандай нағашың, берекедей нағашың, Лаура менен Розадай Мұратбектей нағашың, қара шаштай нағашың, Асландай нағашың, Ақеркедей нағашыларға иіліп тұрып бір сәлем, иіліп тұрып мың сәлем. Ай бар мекен тағы айтылмай, қатардан қалған өзгеңіз, ата аталған қонақтар, ұялмашаған көздіңіз. Келген соң ренжіп кетпесін, отырған әпке жездеңіз. Айналайын жезделер, жездеге кім тең келер? Түскелі жатыр табаққа, долларлар мен теңгелер. Айналайын әпкелер, әпкеменен бақ келер. Кел, кел, келін келе қой, әпкеңменен жездеңе, иіліп сәлем бере қой. Зейнап, Зейнегүлдей әпкеңе, Тойлыбайдай жездеңе, Ғалиядай әпкеңе, Бекзаттайын жездеңе, Маликадай әпкеңе, Талғаттайын жездеңе, Әсемгүлдей әпкеңе, Бақыттайын жездеңе, Валиядайын әпкеңе, Саяттай үлкен жездеңе, Күләндайын әпкеңе, Ишадайын әпкеңе, Сәкендейін жездеңе, Аягөзді әпкеңе, Нұрбектейін жездеңе, Сымбаттайын әпкеңе, Русландай жезделерге иіліп тұрып бір сәлем, иіліп тұрып мың сәлем. Бәрекелді, айналайын ақпен. Ай, тамаша! Кезі жоқ ешбір кеттескен, мың жылдыққа серттескен, құйрық бауыр қазы қарта ет жескен, Мәриядай үлкен құдағиға иіліп тұрып бір сәлем, иіліп тұрып сәлем деп осында үлкен құдағиымыз Мәрия құдағиға аямай сәлем салып қоя қойшы, айналайын келді. Арғы атасы тектілік, бергі атасы тектілік, иіліп тұрып сәлем қал, жиендерге деп тұрып, кел, кел, келін келе қой, жолы жақсы жиенге иіліп сәлем бере қой. Айнадайын жиендер, кезі келсе нағашының қолтығынан сүйемдер. Кел, кел, келін келе қой, Гүлмирадай жиенге, Гүлістандай жиенге, Алтынай мен Алтайдай, Әсел менен Айкадай, Жұлдыз, Мансұр, Әйгерім, Ақерке мен Айшаға, Мұхаммед пен Нұрсағи, Нұрәли мен Альфинура, Сұлтандайын жиенге, Айсана мен Исмайыл, Әминадай жиенге, Сүлейман мен Алияна, Асылым мен Омарға, Айдана атты, ат аталған аталмай қалған жиендерге иіліп тұрып бір сәлем, иіліп тұрып мың сәлем. Айттым бәрін, айттым. Әне, әне. Миша, Сәкен, Аягөз, Нұрбек, Сымбат, әпке жезделер жаңа бәрін айттым ғой. Күләнді де айттым. Ауыстырып кеттіңіз ғой, әпке. Шын ықыласпен келген әпке жезде болса, мен осы туысымын деп келген қонақтар болса, ешқандай ат аталмай шыға береді. Айтылса әзіл шын көріп, ұрысыңды сайлама, ыржаңдатып аузыңа, созбиын сағыз шайнама. Қонақ келсе үйіңді шаңғытып, баспақтама айдама, мініп келген көлігін босағаға байлама. Асығып отыр қайтсақ деп, шыдамсыз келен қайнаға. Кел, кел, келін келе қой, айналайын ағаңа, иіліп сәлем бере қой. Айналайын қайнаған, ту биесін байлаған, осы тойға арнайы жақсылығын сайлаған. Кел, кел, келін келе қой, шаттықтайын ағаңа, армандайын ағаңа, Мұхандай үлкен ағаңа, арыстайын ағаңа, иіліп тұрып бір сәлем, иіліп тұрып мың сәлем, иіліп тұрып бір сәлем. Айналайын қайнысы, қайын сіңілісі деген қайғысы, жеңгесі сәлем салғанда бойымда қалмас қайғысы, арта бір түсір сайласа. Кел, кел, келін келе қой, Қайның менен сіңліңе иіліп сәлем бере ғой. Шерхандайын қайныңа, Әлихандай қайныңа, Айназымдай қайын сіңліңе иіліп тұрып бер сәлем, иіліп тұрып бер сәлем. Айналайын абысын, сөздерінің бәрі шын, абысынмен алыспа, өзі тиіссе қалыспа, өзі тиісті екен деп шаба берме намысқа, абысынмен алыссаң, ұзамайсың алысқа деп осында сыбайлас жемқорларың. Абысындарға бір сәлем, Әминадай абысын, сөздерінің бәрі шын, ләззаттайын абысынға иіліп тұрып бір сәлем, иіліп тұрып мың сәлем. Ей, бәріміздің ата-анамыз, бәріміздің панамыз, бұл кісілердің алдында бәріміз де баламыз. Кел, кел, келін, келе ғой, Құдай қосқан көршіңе иіліп сәлем бере ғой. Кел, кел, келін, келе ғой, бақыттай үлкен апаңа, Әбділдадай атаңа, Әсиядай апаңа, көршілер қауымына иіліп тұрып бер сәлем, иіліп тұрып мың сәлем. Ей, досыңнан артық пана жоқ, досыңнан артық дана жоқ, олардан артық орман жоқ, олардан артық қорған жоқ. Байқасаңыз келінжан, байқасаңыз Жасмина, жаржан жарыңның достары, көрсетеміз деп достығын, көрсетеміз деп кескінін, қолдарын ұстап 5000-ын, көрелік енді кескінін, көрелік енді кескінін деп осында Дарханның барша-барша дұрыс достары, бұрыс достары, класс сынып достары, жұмыс достары, курс достары, бір сөзбен айтқанда, мен доспын деп келіп отырған барша-барша достарының атын атап түсін түстемеймін. Барша достарына иіліп тұрып бір сәлем, иіліп тұрып мың сәлем, иіліп тұрып бер сәлем. Ей, беташарды лапылдап жанып айттым, маған жазып бергенді танып айттым. Ата танымай қалғандар өкпелеме, маған жазып бергендің бәрін айттым. Ай, ей, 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 ей. Айналайын, қалың елім базарым, аузым берін назарың, сөзім анық жетсін деп дауысымды созамын. Келін міне келіп тұр, өз өркімен көліп тұр, қалалардың да алыста, туған мекен таныста, келіп тұрсың мінекей, жақайымдай жаңа қонысқа, нұрлы екен жанарың, тілегім сол қарағым, ақ маңдайың ашық боп сәтті болсын қадамың ай. Ей, шаңырағың шаттанып, керегіңіз керілсін, дидарыңнан келінжан, ибалығың көрінсін, инабаттай атаңның шаңырағына кеп түскен, айналайын Жасмина, сен алғашқы келінсің. Шабыттанып сөйлесем, намысыңды жанайын, дидарыңнан келінжан, ибаңызды таныйын, тілегімізді жаратқан табылансын деп тіле, егіз болсын келінжан ең алғашқы сәбиің ай. Өзі қандай әдемі, мінезі де жақсы екен. Ей, мынау біздің Дарханжан қайдан іздеп тапты екен, қайдан іздеп тапты екен, бәрінен де барсаңа, ал келінжан шаршама, келін, келін шаршама, иіліп тұрып сәлем қыл, иіліп тұрып сәлем қыл, мына келген баршаңа. Ей, мұңайма, көңіл мұңайма, тыныштал енді жүрегім, бір күні сен де тоқтарсың, оны да жақсы білемін. Бас имей жүрген тағдырдан текті бір жанның бірі едім. Адам боп келдік өмірге, адам боп өту тілеймін. Айналайын екі жас, саған да соны тіледім, саған да соны тіледім. Рахмет. Әрине, қазақтың салт санасын сақтай отырып, қазақтың қара домбырасымен ақ келіндеріңіз бетін ашты. Аллаға сан шүкір, қазақ кез келген нәрсенің жолын, жөнін білген халық қой. Кезінде өздеріңіз кейбір тойларда барып көріп біліп жүрсіздер, бір шетіне оқтау байлап, оқтаумен де ашып жатады. Неге? Шаңыраққа береке алып келсін деген ниет қылады екен қазақ. Тағы бірде қазақтың қара домбырасымен ашады, мереке алып келсін деген ниетпен деше, шаңырақтарың осы келініміз осы шаңыраққа мерекені де берекені де алып келсін деген жақсы ниетпен келіннің бетін кім ашса сол ыстық деген тамаша қазақта қанатты сөз бар. Осында мінекей апамыз өзі келді ғой. Келіңізші, апа, ортаға келіңіз. Сіз боп, біз боп мына ақ келіннің бетін ашайын. Мен домбырамен бір шетінен демесем, қыздар, көтере тұрыңыздар, ары қарай түре беріңіздер, түре берсеңіздер болады ары қарай. Иә, сіз бір шетінен ашып, келіннің маңдайынан сүйіңіз, жарай ма? Бетінен сүйсе, бетін ақ болып кетті дей ма бірдеңе. Ал, аямай қошемет соғып қойыңыздар. Ай, тамаша! Құтты болсын, ағайын! Бәйбішелер. Шашулары сатырлап, есіктен төрге шашты. Аха. Тұра тұр, көрмей тұра тұрыңыздар, қазір жандарыма шейін. Бұл жігіт енді біздің мына келінімізді осы әулетке алып келудің басты себепкері қайда жүр, кім екен деп. Дәке, ой, осы жігіт еді ғой, бәрекелді. Келе ғой, айналайын, құсың құтты болсын. Ал, айналайын абысындар, сіздерге Алланың нұры жаусын. Осындай тойға жетіңіздер сіздерде. Мың алғыс, сіздің жолыңызды берсін, Құдай қаласа, көп ұзамай. Ал, Дарханжан, құсың құтты болсын. Мына ағайынның алдында өзім микрофон ұстап тұрғанда, елдің бәрі сендерді сүймей тұрғанда бірінші мен құттықтап алайын. Бола ма, ағайын? Рұқсат қой. Ал, Дархан, құсың құтты болсын. Құдай қаласа, бұл құс ұшпайды құс. Қайда жүрсің деп телефон соғып іздейтін құс, Құдай бұйырса, иә. Иә. Жақсыны біздің қазақ жайсаң депті, батырды біздің қазақ қайсар депті. Көп ақыл айтып саған не қылайын, Дархан, мынау бір сөзге құлақ салсаң бопты. Бір балықшы шал алтын балық ұстап алып, етіне сол балықты тойсам депті. Тіл бітіп сонда алтын балық әлгі, ей, шалеке, ой, мені жеп не қыласың, орындайыншы, қанша тілек қойсаң депті. Сол кезде байқұс шалың сасып қалып, кемпірмен өткен қай-қайдағы несін алып, ойпырмай, мына маған ұрыспайтұғын келіншек әперші, шынымен орындағыш болсаң депті. Сол кезде алтын балық ашуланып, ей, сенің есің дұрыс па, ей, шал депті, жалғанда ұрыспайтұғын келіншек жоқ, одан да мына мені жей сал депті. Байқадым, жақсы екен тойғамыңыз. Инабат аға, міне бүгін екеу болды бойдағыңыз. Балықшының әңгімесін арқау еттім, Дарханжан, ар жағын өзің шешіп ойланыңыз. Әлім деген ұлы ел бар, сол әлімнің ішінде Жақайым деген бір ел бар, шеттерінен саналы, жігіті жаудан қайтпаған, шоқтай жанып жанары, қыздары кілең ибалы, ашықтау келген қабағы. Сол Жақайымның бір ұлы, Дархан атты бір ұлы жігітті қылып жарады. Иә, төрт қаланың сұлу қызын алып, орындалды талабы. Атамыз қазақ айтқандай, пісіп тұрған алманы бойы жеткен алады. Ал төрт қалалардың қыздарын қолы жеткен алады деп. Бәрекелді. Аллаға сан шүкір. Мына бәрі Құдайдың арқасы десе де қазақ айтады, жігіттің астындағы аты жақсы болса, осы дүнияның пырағы деген екен. Алған жары жақсы болса, бірінші жүректегі иманының, екінші жиғанының, үшінші мұны тұрған мейманының тұрағы дегендеше, алып отқан жан жарың осы үш тұғырлы дүнияңның тұрағы болсын. Алтыным, құсың құтты болсын. Ал енді біздің келінге жаңа мен беташарда да бір ауыз тілегімді айттым десе де, айналып қана кетейін. Келін, қазақта керемет қанатты сөздер бар ғой. Бір кейбір ақылы аздау әйелдер болады екен да, өзінің күйеуін құлша жұмсап, өзі құлдың әйелі болып өмір сүріп жатқан. Анау тұрған апаларымыз сияқты данышпан аналарымыз бар, өзінің күйеуін ханша күтіп, өзі ханның ханшайымы сияқты өмір сүріп жатыр. Ары қарай қалай өмір сүру өзіңнің қолыңда екен, айналайын. Өзің де түсінген боласың, үйленіп жатсың, балағаз, байқасаң, мына өмірде үйленбей жүрген адам аз. Ол түгілі қасқыр қасқырмен, маймылмен маймыл жұптасқан, өз сыңарларын тапқан соң қадамын олар нық басқан десе, қадамдарыңыз нық, мәртебелеріңіз тік. Ал жылда жылға келін менен енесіне жөргек жуу бітпейтұғын жұп болсын деп құттықтап қойсаңыздар болады. Ал келіндеріңіз құтты болсын. Енді сіздерге рұқсат, беттерінен сүйіп, қос ғашықты құттықтап алсаңыздар болады. Бәрекелді. Құда келгенше уақытымыз бар. Той құтты болсын.